Бейжің билігі Қытай астанасынан пәтер алам деуші шетелдік азаматтар үшін талапты жеңілдетті. Осылайша тұрғын үй нарығындағы тоқырау қайта жанданбақ. 2014 жылдың наурызынан 2015 жылдың наурыз аралығында Қытай азаматтары ақштың тұрғын үй нарығына 22 миллиард доллар салған. Шет мемлекеттерде көпте баспана алып жатқан Қытай өкілдері Ұлыбритания мен ақшта жылжымайтын мүлік нарығының өркендеуіне себепші болған. Қытайдың ресми статистика бойынша былтыр дайын тұрған 700 миллион шаршы метр тұрғын үй мен іскерлік орталықтар мүлде сатылмай қалған. Бұйылдан баста Бейжіңнен баспана сатып алғысы келетін шетелдіктер үшін бір жылға дейін осында жұмыс істейтіні туралы анықтама келудің қажеті жоқ. Жұмыс визасы мен қалада басқа пәтерінің жоқ екенін көрсетсе жеткілікті. Алайда талап бойынша сатып алынған баспана бизнеске пайдаланылмауы тиіс. Бұл өзгерістер 2016 жылы тұрғын үй нарығын жандандыру үшін жасалып отыр. Себебі былтыр ел бойынша 700 миллион шаршы метр тұрғын үй сатылмай қалған. Бірақ айта кету керек, Қытай астанасында пәтер алу шетелдіктер тұрмақ жергілікті азаматтар үшін де оңай емес. Өте қымбат бағаны айтпағанның өзінде түрлі талаптар мен ержелерге сай келетін қытайлықтарға ғана баспаналы болып бақты бұйырады. Үкіметтің жылжымайтын мүлік нарығындағы жүргізіп отырған саясаты түбегейлі өзгерген жоқ. Бұрынғыдай Бейжің, Шанхай, Гуанчжоу, Саня, Чэньчжэнь сияқты үлкен мегаполистерде баспаналар шектеп сатылады. Өйткені бұл қалаларда онсыз да халық тығыз орналасқан, тек білікті, жоғары білімді азаматтардың мүмкіндіктері бар. Ал өзге аймақтардағы шағын шаһарларға қоныстанам деушілерге жеңілдіктер қарастырылған, бірақ юаньнің құнсыздануына байланысты қазір тұрғын үй нарығында тоқырау байқалады. Оған жан бітіру үшін орталық банк ипотеканың басты төлемін 30%-дан 20%-ға дейін қысқартты. Сонымен қатар Қытайдың өзге де аймақтарында тоқырап тұрған тұрғын үй нарығын жандандыру үшін түрлі жеңілдіктер жасап, қатаң талаптарды жеңілдетіп жатыр. Мәселен, Шанси провинциясында жылжымайтын мүлік алуда қосымша талаптарды мүлдем алып тастады. Бұған дейін ақшасы бола тұра бірнеше пәтер алуға рұқсат берілмейтін. Қалада тіркеуге тұрған жеріне, жасына байланысты түрлі кедергілер болған. Биылдан бастап аталған талаптар жартылай және мүлдем алынып тасталды. Өйткені жергілікті сарапшылардың пікірінше, игерілмей қалған құрылыс кешендері Қытай экономикасының сыздауығына айналған. Нұрбек Бекен, Жаңсүй 24 KZ, Бейжің.